бүгін Астанада ИПК Централ Азия түрі компаниясы жобалық құны 14 миллион доллар болатын жаңа зауытты ашты. Кәсіпорын қағаздан жасалған гигиеналық өнімдерді шығарумен айналысады. Өндірістік қуаты жылына 17 мың тонна. Зауыт Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағында бой көтерді. Әзірге онда 80 адам жұмыс істейді. Қағаздан жасалған өнімдер жақын шет мемлекеттерге экспортталмақ. Айта кетейік, түрік компаниясы зауытқа жұмсаған қаражаттың біраз бөлігін Қазинвестбанк мекемесінен несие ретінде алған. Қазақстанға келіп, Астанада зауыт ашуымыздың мақсаты Еуразиялық экономикалық одақтың мүмкіншіліктерін пайдалану. Алдағы уақытта зауытымыздың өнімдерін Ресей сынды елдерге экспорттауды жоспарлап отырмыз.